Хабарымызды оңтүстік Қазақстан облысынан жеткен екі бірдей су хабардан бастаймыз. Бүгін Шымкенттен шыға берістегі Бозарық елді мекені маңында жан түршігерлік жол апаты болып, 13 адам ажал құшты. Оқиға Алматы Шымкент тас жолының бойында болған, жолаушылар мінген шағын автобуспен ауыр жүк көлігінің соқтығысқаны жайлы қаралы хабар облыстық ішкі істер басқармасына түскі 12:30 түскен. Оқиға орнына шұғыл жеткен жедел жәрдем ауыр жарақат алғандарды дереу ауруханаға жеткізген. Жолаушылардың 8-і сол жерде тіл тартпай кеткен, біреуі жолда көз жұмып, 4-і ауруханада жан тапсырған. Дәрігерлердің айтуынша, жансақтау бөлімінде ес-түссіз жатқан 3 адамның 2-і ауыр халде. Жағдайы мүшкіл, біреуіне операция жасалуда. Операция жасадық, жаңағы бауыры және көк бауыры езіліп кеткен, ол ауырды біз аман алып қалдық. Қазір таңғы реанимация бөлімінде тағы екі науқас жатыр. Олардың жағдайлары қазіргі таңға бір қалыпты. Әртүрлі дене жарақаттарымен 12 адам жеткізілді ауруханаға. Оның 3-і жас өспірім, 4, 6 және 7 жастағы балалар. Осы жайтқа байланысты Ішкі істер департаментінде қылмыс іс қозғалды.